Дархан Сатыбалды Жетісай ауданына жұмыс сапарымен барып, мақталы өңірді дамыту бойынша мәжіліс өткізді. Мақталы аймақтың экономикасын көтеру жолдары сараланды. Өңір басшысы аудан әкімі мен орынбасарларына, басқарма басшыларына өз салалары бойынша жұмысты жүйелеуді тапсырды. Ең бірінші кезекте ел мүддесі орындалуы тиіс екенін жеткізді. Мәжілісте аудан әкімі Серік Мамытов барлық сала бойынша атқарылған жұмыстарға тоқталды. Жетісайдың әлеуетін көтеру бағытында жоспарлар жасалып, жобалар қолға алынғанын мәлімдеді. Түркістан облысы әкімі аппаратының басшысы Еркеғали Әлімқұлов өз баяндамасында Жетісай ауданына жасалған зерделеу жұмыстары нәтижесін жариялады. Көңіл көншітпейтін тұстарын ашып айтып, әрбір сала бойынша көрсеткіштерді жеке-жеке сараптады. Жиында аудан әкіміне инфрақұрылымды жақсарту, жер саласындағы түйткілдерді шешу, санитарлық тазалық пен көгалдандыру жұмыстарын жандандыру, кәсіпорындар жұмыс орындарын ашу, ауданның өзіндік кірісін көбейту жөнінде тапсырмалар берілді. Әкім қандай болса, ауылда сондай болады. Сіздер полиция көмек беріңіздер. Мынау білесіз, кейбір елдерде әкімді алып тастаса, осындай мәселе болғаннан кейін полицияны алып тастайды негізінде. Бірге жауапты. Бірге ғой, бір қоғам бұл жаймен келіп ұрысу үшін емес. Ертең күні бұны біз өз өзімізге айтпасақ, кім айтады ертең өзімізге? Қаланы бөлістер, бағана сектор сияқты. Соған бөлек-бөлек лот қылып бірнеше не компания жұмыс жасасын. Компания көмек берсе, техника алып берсе, бір есебін шығарсаңыздаршы. Болмасаң бір коммунальный хозяйство сияқты өздеріңіз техникаға берейік. Кеше біз экскаватор бірдеңкелерді алып беріп отырмыз ғой, не арқылы? Тұран су арқылы. Ну, бір адам болғаннан кейін сіздер өсе жауапкершілік болып, бір ұсыныс беріп, бір есебін шығару керексіздер ғой. Слайдта көрсеткендерді жаңа жылға дейін жалпы қаланы бір айда тұрақты түрде болу керек қой, күнделікті. Тазалық, абаттандыру бағанағыдан ретке келтіріңіздер. Оған бағанағыдай мерзім қойылады. Протоколда. Оны ешкім тоқтатпаған, оны кім келсе де оған назар аударады. Сосын сізге айтады, маған айтады, ертең күні мына жерде жұмыс жоқ екен деп сондай қорытындыға келеді. Гүлназ Асан, Нұрберік Тұрғын, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.